Exit VX Қазақстанда 2 жыл бұрын пайда болған. Сол сәтте модель Қытайдан келген ең қымбат, ең лакшери SUV атанды. 7 орындық ірі кроссовер сегментінде тапшылық сезіліп жатыр деп айтқам. Уақыт өте келе, халық маркамен танысып, модельге шанс берді. Қуанғандар көп, өкінгендер бар. VX жаңарды. Бүгінгі видео өзгерістер жайында. Армысын қалың қазағым, бастаймыз. Вау, автомобиль жаңарғаны сезілет. Салон мүлде басқа. Клиент қаптаған мониторды жақсы көреді ғой. Міне, пожалуйстаңыз. VX сол баяғыша қарқынды. Ал жаңа 8 сатылы гидротрансформаторлы классикалық iSIN қорабы моментті далаға жібермей 4 дөңгелекке толықтай береді. Ұзындығы 4970, ені 1940, биіктігі 1792 мм. Жаңа итерацияның бойы 4 мм-ге өскен. Профит жолаушылардыкі. Екінші, үшінші қатардағы кісілер салонда өзін патша сияқты сезінеді. Жаңа бампер, жаңа радиатор торы, жаңа логотип. Жаттап алыңыздар. Бұның атауы косметикалық өзгеріс. Хром детальдар азайды. Дұрыс шешім. Тенденция өзгеріп келе жатыр. Тұманға қарсы шамдар мен бампердегі желбезектері үлкейе түсті. Түх, балғындық бар емін салонда. Бұрынғыдан дым қалмады деп еркін айталам. Жаңа панель ұзын тұтас монитор секілді көрінеді. Әйнектің астында 3 дисплей жасырылған. Орталық экранның диагоналі 15.6 дюйм, жүргізушімен жолаушынікі 12.3. Жаңа тізгіннің түймелері жылтыр. Динамик торы қымбат металдан жасалғандай. Ал твиттерлері есіктен тіреуішке көшті. Орындықтың электронды баптау блогы есік артында. Трансмиссия селекторы рөл бағанына көшті. Мерседестің еш шығама қалай өзі. Қауіпсіздік жастығы мына орталық туннельде жасырылған. Сонымен қатар дизенің эйрбегі пайда болды. Охо, материалдары қымбат әрі сапалы. Худ дисплей, яғни проекциялық монитор орнатылған. Оң жақтағы жолаушы өзіне керекті контентті тұтынады. Автомобиль жайында смартфон туралы айтып жатқандай таныстыратын заманның куәсі болдық. Мультимедиа интерфейсі өзгерді. Барлық электроника 8 ядралы Qualcomm Snapdragon 8155-ке негізделген. Бұл процессор 1 секундта 8 триллион әрекет орындай алады. Операциялық жады 16 гигабайт. Байқаған шығарсыздар, мультимедиасы қазақша, Черемен Exit Қазақстан нарығында еркін тыныстау үшін қазақ тілін сыйлау керек екенін бірінші оп түсінді. Вау, шпон, ағаш перденің астында жасырын бокс, екі стақан қойғыш, USB Type-A, Type-C, ұсақ түйек қалтасы және телефон қуаттауға арналған екі орын. Екеуі де жылдам қуаттайды. Қытайда авария батырмасын физикалық қылса қосымша салық сала ма? Түсінбедім. Хей, мынау ыңғайсыз ғой. Аңғара. Дұрыс істемейді, мынау өшірейін деп атсам, тыңдамайды. Үшінші реттен. Осыдан тура 2 жыл бұрын VX-ті Астанада түсіргенімізде маған аспасы ұнамаған. Энергия жұтымы аз сияқты көрінді. Осы рекламацияны ескерген қытайлар аспасын толықтай жаңартты. Жаңартылған VX-тің бұрғыш жұдырықтары жеңілдеді. Артқы ступица торабы ауыстырылды. Сонымен қатар резинке метал сайлен блоктары гидравликаға алмастырылған. Осының бәрі артық вибрацияны басып, басқару дәлдігін арттырды. Жаңа VX палисаттың деңгейіне жақындап қалды. Қазір сегментте конкуренция үлкен, баяғыда олай емес еді. Қазақстандағы Exit-тің негізгі бәсекелесі ол Hyundai Palisade. Былтыр Palisade-тың 1500 данасы сатылған. VX-та тура солай сатылды. Екеуі бірдей қуатталған 249 жылқы. Алайда V6 сұйық отынды әлде қайда көп тұтынады. Және Palisade комфорт жағынан VX сияқты көп бермейді. Алайда ликвидтігі жоғары, кейін жақсы сатасың. Exit өзін премиумға жатқызады. Автосарапшы ретінде келісе алмаймын. Мен үшін премиум деген клиентке қажетсіз опцияны алып тастап, керектісін қоса алатын брендтер. Жо-жоқ, жамандағаным емес. Сапасы өте жақсы. Мен Exit-ті былай сипаттайтын ем. Бұл Черенің суббрендтер арасындағы ең сапалысы. Тіпті ресейлік қаламы қарымды журналистер брендті ерекше атап өткен. Халықаралық аренада қазақтың намысын абыроймен қорғап жүрген Шавкат Рахмонов бекер таңдамайды ғой. Негізгі автомобилі Exit VX, ал демалыста достармен қыдыратын машинасы Gelandewagen. Солай.
Енді салон расымен комфортты. Жүргізуші орындығының массаж функциясы бар. Ал оң жақтағы жолаушы аяғын созып демала алады. Ал мына опциясы туралы айтып өтпеу күнә. VX-те қосарлы әйнектер, яғни дыбыс изоляциясы жақсы. Ол аздай қытайлар актив шуыл басу опциясын қосты. Яғни салонға сырттан кіретін дыбысқа электронды минус қосылатты, іші тып-тыныш болады. Эйр Астананың бизнес классы сияқты ма? Жоқ, бұл қарапайым бас тіреуіш жастығы емес. Ішінде 8D форматындағы дыбыс беретін динамик Микстер жасырылған Кадиллактың AJK технологиясы сияқты. Смарт кілтін қара, кондиционердің пульті сияқты сексуалды. Apple CarPlay әрине сымсыз жұмыс істейді. Ол үшін телефон арқылы Bluetooth-бен қосылу жеткілікті. Көлік параметріне кіреміз. 7 жүріс режимі бар екен. Эконом стандарт спорт, қарса жол, құм жол талғамайтын көлік дейді. Ары қарай телефонды сымсыз қуаттау жүйесін өшіріп тастауға, қосып тастауға болады. Бәрі қазақша, қандай керемет, а? Ақылды кілт дейді, яғни смарт кілттің баптаулары. Көмекшілерде не бар? Ақылды болдырмау. Құдай-ау. Аудармамен проблема бар екен. Дегенмен көш жүре түзеледі. Өз мақ түсіндіре салайын. Жол белгілерін оқу, жолақта ұстау, аралық бақылау, қауіпті ескерту сияқты функциялардың түймелері тізіліп тұр. Жарық параметрі. Фара кешігу дейді. Шамның сөнуі деп аударылу керек еді. Фараның биіктігі дұрыс. Бұны реттеуге болады 3-0-ге дейін. Капоттың астында не бар? Капоттың астында 249 атқышыне қуатталған 2 литрлі турбо. Мына жерде барабан дыбыс болу керек. Автомат. Айсин, жапониялық 8 сатылы гидротрансформаторлы қорап. Ешқандай робот жаңартылған VX9-да 3 секундта жылдамдықты 100-ге жеткізеді. Екіншіден артқы ойысқа моменті Борг Уарнердің 6-шы буын муфтасы береді. Жаңа торабы жеңіл жылдам әрі шыдамды. Шина профилі биіктеді, жұмсақтығына тағы плюс 1 балл деген сөз. Әрине мұнда толық жетек, тежегіші жақсы, жұмыс деп тұр, қазық қаққандай тоқтатады. Адаптивті круиз контроль, жолақта ұстау, қауіпті ескерту сияқты системаларына әңгіме жоқ. Көз жанардың индикаторы бар. Міне қазір әдейі шетке қарайым, автомобильдің реакциясын күтеміз. Былай-былай, енді арасына жолға қарап қоямын. Здравствуйте, не озирайтесь кругом за рулем. Безопасное вождение важнее. Дұрыс айтасың. Қауіпсіз автомобиль басқару ең бірінші кезекте тұрады. Safety first! Екінші қатар жайлы, ыңғайлы диван, сапалы материалдар, амбиенттер жарқылдап тұр. Екі USB порты, жеке климат контроль блогы және жұмсақ ашылатын сақтық қалтасы. Аудиосистемасы өте жақсы, маған ұнады. Ал мына дәу панорама кеңістікті арттырады. Алдыңғы жолаушының намысын таптау функциясы мұнда да бар. Екінші қатар орындығы жылтылат, һәм суытылат, потолокна, вентиляция тығып жіберген ғой. Автоматикалы жүк салғыш қақпағы туралы айтпай қойдым. Жаңартылған VX-тің үшінші қатар орындықтары электрожетекті, өміріңізді сәл жеңілдететін функция. Көтерілгеннің өзінде мына жерде 2 чемодан спокойно сияды. Ал сүрп тастасаңыз, сыйымдылығы 700 литрден асады. Вау, үшінші қатар электрожетекті, былай жатуға болады. Үшінші қатар деп, действительно, ауыз толтырып айтуға болатын үшінші қатар. Диваны жұмсақ және биік болсаған тапчан емес. VX базада 7 орындық, қымбатырақ нұсқасы 6 орындық болып келеді. 6 орындық версияның креслосы командирлік. Достар, мен как анайыс айтам, жаңартылған нұсқасы жақсарды ма? Әрине жақсарды. Құны 21-ден 26 миллионға дейін. Арзан ба, қымбат па, пікір жазыңыздар. Технологиялық тұрғыда заманауи 7 орындық кроссовер ретінде міндетін әдемі атқарып бере алады. Күзде LX деген бауырлас моделінің жаңартылған нұсқасы нарыққа шығады. Оны да көрсетем. Ал бүгінге осы, амандықта ауырмай жүздесе берейік.